Барлықтарыңызға қайырлы күн достар. Сіздермен Айжарқын. Бүгін біз сіздермен барлықтарыңызға белгілі селедпад шубой салатының рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ол үшін ең әуелі барлық керек заттарымызды осылай сыртын жуып, суға салып, қайнатып пісіріп аламыз. Пісіп болған заттарымыздың сыртын тазалап, барлығын осылай үккіштен өткізіп аламыз. Мен 3 картоп қостым. Мен дайындап алған заттарым 4 адамға арналған, бір порция шығады 4 адамға арналған. Сіздерде үйде адам көп болса, көп мөлшерде қоссаңыздар болады. Мен 3 картоп, 2 сәбіз, 2 қызылша және 3 жұмыртқа қостым. Міне барлық заттарымызды осылай үккіштен өткізіп аламыз. Енді қызылшамызды да осылай үккіштен өткізіп аламыз. Жұмыртқамызды да осылай үккіштен өткіземіз, бірақ бір жұмыртқаның сарысын ең соңында алып қалыңыздар, бетіне сәндік үшін керек болады. Қалғандарын барлығын үккіштен өткіземіз осылай. Енді салатымызды жинаймыз. Менде осындай готовый сельд магазиндерде, дүкендерде сатылады. Барып көрсеңіздер. Осылай вилканың көмегімен майдалап езіп аламыз. Арасында кішкене сүйекшелер де болуы мүмкін. Егер болып жатса, алып тастаңыздар. Селедкамыздың үстінен майонез төсейміз. Майонез жағып, оның үстінен осылай картопымызды саламыз. Картопымыздың жартысын саламыз. Үстінен тағы да майонез жағып, енді оның үстінен сәбізімізді саламыз. Сәбізіміздің де жартысын салып аламыз. Сәбіздің үстінен тағы да майонез жағып, бір тегіс қып жағып шығамыз. Арасында кішкене шым-шым тұз сепсеңіздер де болады, бірақ көп себудің қажеті жоқ. Өйткені майонезіміздің де өзінің тұзы бар. Сол себепті мен аз мөлшерде ғана септім. Енді жұмыртқамызды саламыз. Жұмыртқамызды салып алып, үстінен тағы да майонезімізді саламыз. Майонезімізді бір тегіс қып жағып шығамыз. Енді осының үстінен тағы да картопымыздың қалған бөлігін саламыз, барлығын бірден. Оны да бір тегіс қып жайып шығамыз. Енді осының үстінен де майонезімізді жағып, бір тегіс қылып жағып шығамыз. Бұған сәбізіміздің қалған бөлігін де саламыз. Бұның үстінен тағы да майонезімізді салып, оны да бір тегіс қылып жағып шығамыз. Бұның үстінен қалған жұмыртқамыздың бөлігін салып, бұған да майонезімізді жағып шығамыз. Міне енді осының үстінен қызылшамыздың барлық бөлігін бірден салып, бір тегіс қылып, жан-жағының барлығына бір тегіс қылып, қызылшамызды жағып шығамыз. Жайып шығамыз. Енді осының үстінен майонезімізді кішкене көбірек қылып салып, барлық шетіне бірдей қылып майонез жағып шығамыз. Жетпеген жерлеріне тағы да кішкене майонез қосып жағып шықсаңыздар болады. Міне бір тегіс қылып жағып шығып, тарелкамыздың шет-шетін сүртіп, жағылған майонездердің бәрін тазалап, енді осының үстіне жаңағы алып қалған
жұмыртқамыздың сарысын үккіштен өткізіп саламыз. Міне бізде осындай керемет салат шықты. Барлықтарыңызға ас болсын. Каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Барлықтарыңыз үй жағдайында жасап көріңіздер. Сіздермен болған Айжарқын.